Оралда 5 жасар баламен ер адам септекке құлап батып кетті. Қайғылы жағдай кеше кешкісін Деркөл кенті маңындағы саяжайда болған. Жазатайым оқиға жеке тұрғын үйдің ауласында орын алған. Септекке алдымен бала құлаған. Ер адам оны құтқаруға ұмтылады. Алайда улы газдан екеуде тұншығып өледі. Шұңқырдың не себепті ашық жатқаны әзірге белгісіз. Қазіргі таңда оқиғаның жай жапсары анықталып жатыр. 2013 жылғы ер бала канализациялық люкқа құлап қалды деп. Жедел жәрдем бригадасы сол жерге келгенде, сол люкқа тек қана бала емес, ер адам құлаған білген. Бірақ екеуі де жедел жәрдем келгенге дейін көз жұмды.